Егер де менің мінсіз бейнемді көргің келсе, осы видеоны соңына дейін көр. Кеттік. Ақтөбе және Астана матчы. Қайырлы күн достар, сіздермен бірге әдеттегідей Аско Спорт көктемнің жаймашу уақытында бүгін кешке Астана аренада Ақтөбе мен Астана арасында керемет матчты көреміз. Оған дейін қаланың осынау бір күн шағылысынан кезін көрсетіп қояйын. Hayırlı keş dostlar, ben özümden süyükte jımız deyip oranım dämli çekenden jımızdan çıkıp Astana Arena'a maçka bara jatırmın. Menimen birge bolıñızdar, jolda kızdardı bölse oturam. Dostlar, Aktöbe Astana maçından 1 saatte uakıt kaldı. Bajıkta Azia Park, Jalkın Stadion'a 1-2 километр жерде ғой. Астананың орталығындамыз. Мажанда міне. Бейте, солар бара жатыр. Алып кеттік біз жолымызбен ары қарай. Ал құрметті Аско Спорт жанкүйерлері, мінекей түнгі Астана аренаға да жол тартып барамыз. Кешкі вайптағы кешкі ойынды менімен бірге көріңіздер. Астана аренаның кіретін жері ғой мынау. Ары қарай арена. Кім бұны Баварияның Мюнхен арена деген сияқты ұқсап кетеді екен да былай. Кеш келгенсең бәрібір атмосферасы бөлек қой. Ал енді қазір кассаға барып, кассадан өтіп ары қарай қызықты ойын көріп қоямын достар. Ал аренаның алды осындай. Трибунаға шығатын жер. Міне қазір трибунадан стадионы қалай көрінетінін көрсеттім. Мына жақта Астананың фанаттары отырады, мына жақта Ақтөбенің фанаттары. Ал стадионға әлі ойыншылар шыққан жоқ. Ақтөбе командасы бірінші болып жаттығуды бастады. Ақтөбеліктер, астаналықтар әлі шыққан жоқ. 13-ші сектор. Ақтөбенің қанаттары. Thank you.
Oyunun ilk kuartına 7000 Ақтөбе арасындағы блок осымен бітті. Ақтөбеліктердің 4-1 есебімен жеңісі. Бұйырса блок күндер. Жақмарат ашады. Хайырлы түн достар. Жалпы матч бітті. Ақтөбенің 4-1 есебімен сұмдық жеңіске жеттенді. Барлық жағынан Астананы тізе бүктірді десек қателеспейміз. Жалпы Ақтөбелік фанаттар Астананы басып алды. Астаналық фанаттарды дауысын көбейтіп, сіздермен бірге болған сол Аско Спортс. Жеңісті күндерде кездескенше аман сау болыңыздар. Қазақстан футбол дамы берсін.